Эй, ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге мен, Нұр Ахмет KZ. Бүгін біз, достар, реакция жасайтын боламыз. Қандай реакция деп сұрап отқан болсаңыздар, Майнкрафттан біз, достар, бір ютуберге реакция жасаймыз. Қазір, достар, өздеріңіз көретін болыңыздар. Мен оның атын ұмытып қалдым, өйткені ол жаңа ютубер деп жатыр көбісі, и Дримнің басты жауы дейді. Айтпақшы, достар, біз кнопка алдық, иә, өздеріңіз білетін шығарсыздар, алдын көрсеткен болатын. Енді, достар, өзімнің қолдан істеген кнопкам. Давайте, достар, біз видеоны бастайық. Достар, біз 1000 подписчикке жеттік, енді, достар, 10 000 подписчикке жетуіміз керек. Ал біз, давайте, достар, кеттік. Менің екінші каналыма тіркеліп кетіңіздер, достар, осы комменттің астына қалдырып кетемін. Давайте, достар, бастайық. Так, мінекей, достар, бұл автор Дагуа Вис па, сондай әйтеуір. Атын дұрыс оқысам, әрине, комментарий жазып кетіңіздер, или дұрыс оқымасам да, жазып кетіңіздер. Просто атын қайсы екен? Так, мінекей, достар, түрі осы жерде тұр. Қазір, достар, 20 ютубер бұған қарсы шықпақшы. Еще тағы, достар, ішінде Дрим да бар. Давайте, достар, бомба серия болады. Видеоға лайк басып кетіңіздер. Біз бастаймыз. Ал дауысын кішкене жай қояйын, әйтсе менің дауысым естілмей қалуы мүмкін. Ал біз бастаймыз, ал кеттік. О, бір бірін ұрып жатыр. Так, бүйтейік, достар. Короче, достар, бір скайблок па, дым түсінбедім бұл ойында. Ё-моё, не бәле мынау, не салып тастаған өзі? Егер, достар, сіздерге бұл видео ұнап жатса, тіпті мен Дримнің да видеосына реакция жасайтын боламын. Мә, лава дейді. А, мен түсінген сияқтымын кішкене, достар. Типа бұл лавадан қорғана ма, бір бәле ғой. Так, қазір көреміз онда. Мә, әдемі істепті, иә, мынаның төбесін қыдырып. Давайте, достар, осы видеоға 5 лайк жинап тастайық, мен сол кезде жалғасын шығарамын. Тіпті, достар, менде міне, достар, Дрим жүр. Хей, о, достар, мынау Дримнің досы емес пе? Георгий па аты, Георгий па, түсінбедім. Так, типа мыналар бір бірін өлтіре ма, бір бәле ғой, достар. А, жоқ, бұл жерде қарсы шықпайды, біреулерін өлтіреді мына жерде, достар. Соны көрген сияқтымыз. О, өлтіріп тастады ананы. Ё-моё, Дрим енді аман қалуға тырысады бұл жерде. Дрим по-любому аман қалады, өйткені ол, достар, мықты. Тіпті, достар, мен Дримнің да видеосына реакция жасаймын, егер де бұл видео өте көп просмотр жинап жатса. Так, Дрим просто беті жап жасыл болды, басқа дым жоқ. Мынау астында енді кішкене қара бар. Which was really bad because that meant he was nowhere near us, and there was two very skilled players making their way towards us. Так, достар, дауыс естілмей жатса, кішкене шығарып берейін. Мінекей, достар, даг атын қайсысы, достар, Дагуа Висп деп айтып жатырмын ше, дұрыс па ол, білмей жатырмын. Әйтеуір сол ютуберден көріп жатыр. Е, мынау уже қартайып қалыпты ғой, достар, бір 30 жаста сияқты. This one right here. Так. Diamond. Bro, wait, turn around. What's that cape you have? How do I get that, bro? I want that. Oh, this cave? Так. You can Че-то сөйлесіп жатыр мына жақта, достар. Давайте мынаны алып тастайық. as well as many other more Мынау реклама болған екен бағанағы, достар. I need Ё-моё, асты жағы лава отыр. А, че-то мен енді түсінген сияқтымын, достар. Типа, ой, типа мына жерде 20 ютубер болады, еще тағы олар бір бірін өлтіреді, и астыдан лава келеді. Короче, достар, тірі қалу керек қой мына жерде олар. on us, bro. Енді түсініп жатқан сияқтымын. Так. On my freak, what? What is this? Так, бүйтіп не істеймін, достар? I can't hear anything, so I don't know if we're near this cave. But they're, oh, I see it. I found it. Все, болды, енді дұрыс болған сияқты. They're gonna square up on us any moment. This way, come. It's them. They're right above us. Білмеймін, достар, реакция бере алмай тұрмын дұрыстап. We can go up here. Просто әшейін көрген көру керек сияқты. Так, бүйтіп кішкене дұрыстайын, достар, мынаны. А, все, енді дұрыс Oh болды. my God, I just went so high. Are we going? Is that them down there? Oh, they're so far. О, Дримді көріп қалды мынау. Probably go to the surface right now. Атын қайсы адам? Up to our left. That's right. Just saw. Кешірім сұраймын, достар, мазақтап жатқан жоқпын, просто атын қайсы, достар, мынау оқи алмай жатырмын дұрыстап. They're being like goblin full on already. Давайте, сіздерге біртүрлі болып жатқан шығар, кішкене бүйтіп не істейін. Все, болды. Так, короче, достар, әйтеуір бірден ол аман қалмақшы мына екеуі, соны түсініп тұрмын. Go up. Так. Safe, it's safe. Where is this fella? Scary. Wait, look out for that tower though. They're sitting up in that tower in third person. Nuh-uh. No, we're not. Опа. Go away. Қыз ютубер де бар екен мына жерде, достар. Тек қана ұлдар емес екен. Мә, асты лава болып отыр ғой. Boys. Bro, how do you guys have like so much Так. stuff? Full iron. Yeah, I've you got have the so much same stuff. stuff as us, bro. Опа, ұшты. Йо, аналарды өлтіріп тастады. Типа мыналар қосылып бірлерін өлтірмекші ғой, ана лава келмей тұр. Мә, өлтіріп тастады, достар. Where's Dream, bro? Hey Базар guys жоқ. over there. Hope for Hey Lee's guys. back. There was a Hi. dinosaur. Е, мына ана қызды өлтіріп Okay, тастайын but жатыр. before you aggress, okay? Before you Мына aggress, қол I don't тұр, have a достар. team, okay? And I'm part of Ананы Roll Nation. I өлтірейін don't деп have жатыр. Йо, өлтіріп тастады. What just happened? Е, аянышты, достар. That was messed up. That was Jack, you're such a terrible person. That was Так. Қанша адам қалды екен, достар? Маған қызық отыр. Походу 10 адам келіп қалды It's ау. probably Dream below Себебі us адам waiting аз. for them to come О, up. Дрим тығылып отыр ғой. We're friendly, we're friendly. We have to say hi. Hey, yeah, I really don't believe that tone of Өлей, voice. You're достар, not gonna, мынау like, attack мынандай us, ау деймін. right? Oh, Типа бұл мыналарды өлтіреді ма, сондай ау деймін. Типа лава келмей тұр, мынау өлтіріп тастамақшы ғой мыналарды. Yep, okay. Hey. Айбай, мынау өлтіріп тастады. Ah, dang it! Йо, okay, мына maybe екеуі he's де not, өліп қалды okay, ғой, достар. maybe Базар he's жоқ. not here to say hi. We have the base. Now Так. let's go. Here, I'll put water if you want to go down. Nah, we I'm can gonna go Мыналар down. үстінде отыр ғой. Айбай, ұшты анау. Так. Так, достар, қызық жерден келген болатынбыз. Өйткені біздің басты ютубер мынаны өлтірмекші, достар. Ё-моё, бірақ анау да қарсы шығып жатыр әйтеуір бірдеңе. Ема, құлап кетті. Йо, достар, тірі қалған ғой. I'm scared. Енді, достар, бұл ютубер де осал емес, жақсы ойнайды бұл да. Тура Дрим сияқты қатты ойнап қояды бұл да. I know you're low. I Бірақ know you're low. Дрим мықты сияқты бұдан қарағанда ше. Өйткені Дрим не дегенмен бұрынғы заманнан бері келе жатыр ғой. GG's. Так, екеуі төбелесіп Bye, жатыр. Cake Bud. Bye, Cake Bud. Bye, Cake Bud. Ема, а, жоқ. Аман қалып үлгерді бірген. Come here, Cake Bud. Come here. Мә, өлтіріп тастады. Let's go. Айбай, өле ма, достар, өле Now ма? that I had taken care of Давай Cake тілеңіз, Bud, I достар, decided to go өлмейді. back down into the Өйткені mines to try бұл and find өлтіру other керек қой, бұның players to мақсаты kill. бәрінің. This is where I ran into one of Әлі my үш адам original тұр мына teammates, жақта. Mao. But Қыз unfortunately, аз екен, he had достар, joined a мына жерде different team. I өңшең wouldn't be ұлдар, able to қыз take бар on him жоғы and бір his team алтау alone ма or сондай in a екен. fair fight. So I would have to try and plan my attack very Жеті адам carefully қалған and сияқты. maybe try to find a Өйткені different адам player that аз would want to жаман. team up with me. Так, What's Fitsimi place? It's me. Ah! ема, өлтіріп тастады тағы біреуді. Oh, no, that's so Так, мына жерде тағы бір қыз. Yes, I do. I Біздің басты авторымыз жүр мына жерде. Ема, ананы жыртып. Мә, өлтіреді қазір, достар. Ё-моё. Өлтіреді қазір, достар, ё-моё. do it, please. Болды, біттің ғой, біттің ғой, қарындас. Ема, мыналар хардкор режимде ойнап отыр ғой, достар. That was them. Ана жүректерінен байқадым. Team with me, bro. Back, we're gonna help you. We're gonna help you. Where are you? Alright, alright. Can we go up? Oh yeah, we can. I don't want to go up. Oh, there's Так, достар, өлтіріп үлгере ме екен лава келгенше? Wait, they're like right. Oh, wait. Походу бес адам қалды ау деймін. Oh, I see them. I see them. Мынаның қасында көмекшісі бар ау деймін, достар. Себебі екеуі бірге жүріп өлтіреді. Ема, біреуді өлтіріп кетті ғой. Біреуді өлтіріп кетті. Ема, мынаны өлтіріп кетті. What just happened? Йо, тағы біреуді өлтірейін деп отыр мыналар. Базар жоқ. Good team. Good team. Yes. Айтпақшы, достар, That I сіздерге бірдеңе айтып кетейін деп жатырмын. Бізде, достар, қазақ ютубында кім бар емес пе, Селли деген ютубер бар ғой, соның да видеосына реакция жасайын ба, достар? Комментарий жазып кетіңіздер. Тіпті Нұрлан Қаламның да видеосына реакция жасап кетейін ба, достар? Егер реакция жасағанды қаласаңыздар, әрине, лайк басып кетіңіздер, достар. Ал біз кеттік. Okay, he's cooking. Достар, достар, менің ТикТок аккаунтыма тіркеліп кетіңіздер. Survive. I'm good. Опа, найза алып алыпты қолына. Айтпақшы, достар, байқадым, жаңа Майнкрафттан найза шығыпты. Would you like a flower? Так, I'm аз not қалыпты, lying, достар, I'm at the ютуберлер. PvP, so I'm gonna give you a flower and probably run away. Так, достар, қараңыздар, Why don't we just back up? мыналар мыналарға жақындап келе жатыр жайлап. Platform's getting cooked. What if the lava goes past? Айбай, екеуі. Ей, Дрим мақсат, че то Дрим көрінбейді ғой. Опа, лава толықтай жолы болды. Мә. Wait, the lava Дрим өліп actually might қалған ау деймін, replace all достар. these blocks. Yeah. Oh, Gosh. Так, кішкене болсын, нені алып тастады. Ё, тағы да. Please don't replace the blocks. Please Так. don't, please don't, please don't. Ё, талып кетті. Oh my God. Oh my God. Holy crap. Oh no. Oh yeah, what's up? What's up? Давай, өлтір, өлтір, өлтір. Now he's backing up. Так, достар, енді ешқайда қашамайтын екен. I got Болды ғой, өлдіңдер ғой. Так, қазір лава да келіп қалуы мүмкін, достар. Oh my gosh. Давайте, достар, көп просмотр жинап кетейік осы видеоға и комментарий жазып кетіңіздер, достар. You know it's good. Мен тіпті сұрақ жауап деген видеоны да шығарғым келіп тұр. Болды ғой, өлдіңдер ғой, ё. А че, неғып өлтіре алмай жатсыңдар? Давай, жабыл, өлтірсеңдерші. Мынаның қапсалып алды, достар. Біздің басты авторымыз. И өлтірді, достар. И мынаны да өлтіріп тастады. Winner. Так, достар, сіздерге бүгінгі видео ұнады ма? Видео ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Нұрахмет Кезет. Давайте, достар, сау болыңыздар.